Сәлем, қыздар! Біз бүгін сіздермен клубника в шоколаде дайындаймыз. Ең алдымен 150 грамм шоколадымызды водяной баняда ерітіп аламыз. Менде бельгийский шоколад Каллебаут. Ең алдымен клубникаларымызды жуып, тазалап, кептіріп аламыз. Одан соң шоколадымызға малып аламыз. Бетіне өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша әсемдейсіздер. Осылай шоколадтарымыз қатып, өте әдемі болып шығады. Мен осындай посыпкалармен әсемдедім. Осымен біздің клубника в шоколадеміз дайын. Барлықтарыңызға ас болсын. Өте әдемі, сүйкімді көрінеді. Менің видеоларыма лайк басып, комментарий жазып, мені қолдап кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды.